саламатсыздар ме? Қазақ технология және бизнес университетінің технология және стандарттау кафедрасының аға оқытушысы Карманова Гүлбану қалыпқызы. Бүгін біздің бірінші лекциямыз өнімдерді және процестерді басқарудың статистикалық әдістері пәні бойынша. Бізге берілген 5 кредит, аптасына бір рет болады дәрісіміз. Кредит аптасында тәжірибелік сабағымыз және білім алушылардың өзіндік жұмысына 90 сағат беріліп отыр. Енді қысқаша мәліметін айтып жіберейік. Мына біздің пәніміз бойынша негізгі мақсаттар мен міндеттермен танысайық. Өндірістегі өнімдер мен процестердің сапасын басқарудағы статистикалық әдістердің рөлі, экономиканың өндіріс пен қызмет түрлерінің барлық салаларына дамыту шарттары мен нәтижелерін талдау мен бағалаудың таптырмас құралы болып табылады. Сонымен бірге ол ұйымдар арасындағы әлеуметтік экономикалық қатынастарды жетілдіруге жедел және тиімді әсер етеді. Өнімдер мен процестердің сапасын басқарудың статистикалық әдістер негізі міндеттері білім алушыларға өнім сапасы, көпқырлы ұғым және оны тәжірибеде қамтамасыз ету өнімнің сапасын басқару бойынша теориялық білімді меңгеруді және оның кешенді және бір жарым көрсеткіштерін әртүрлі әдістермен бағалауды талап ететін туралы түсінік беру. Басты міндеттері стандарттау саласындағы жұмыстарды ұйымдастыру және жүргізу кезінде өнімнің сапасын басқару жүйесі мен бақылау әдістерін практикалық қолдануға үйрету дағдыларын меңгеру болып табылады. Оқыту мақсаты өнім сапасын статистикалық бақылаудың ғылыми әдістерін оқыту және осы әдістердің негіздерін өндірісте және өнім сапасын басқаруда практикалық. Міндеттері мемлекеттік стандарттарға және ең аз шығындарға сәйкес өнім сапасын қамтамасыз ете отырып, өнім қозғалысының барлық кезеңдерін өнім сапасын басқаруды ұйымдастыру және статистикалық талдау әдістерімен және оптималдық теориялармен таныстыру. Осы пәнді өткен кезде негізгі пәннің мақсаттары білім алушыларға өндірістік тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылау мен басқарудың статистикалық әдістері областарынан негізгі ұғымдар мен анықтамалар, технологиялық процестерді орындаудың барлық кезеңінде және тұтынушыға әлемдік және мемлекеттік стандарттар деңгейінде өнім сапасының ең аз шығынын басқаруды техникалық бақылау мен құқықтық қамтамасыз етуді ұйымдастыруға апаратын жолда өнім сапасын бақылау мен басқару проблемасын кешенді шешу жөнінде дағдылар беру болып табылады. Осы пәнді оқу нәтижесінде білім алушылар міндетті түрде өнеркәсіптік өнімдер мен халық тұтынатын тауарлардың сапасын басқару және статистикалық бақылаудың негізгі әдістері туралы түсінік болуы керек. Статистикалық деректерде өңдеу және бақылау карталарын құру әдістерін бас жиынтықтың елеусіз бөлігі бойынша жүзеге асыратын және жекелеген операциялар мен жалпы технологиялық процестің барысы мен сапасын бағалауға мүмкіндік беретін бірікпеме бақылауды ұйымдастыру және жүргізу әдістерін білуі керек. Бақылаудың қажетті әдістерін және өлшеу құралдарын дұрыс таңдау, кездейсоқ шаман таралу заңын анықтау, бақылау графиктерін, бақылау шекараларын есептеу, технологиялық операцияларды дұрыс теңшеу және арнайы графиктерде өлшеу нәтижелерін көрнекті көрсету, сапалық белгісі бойынша қабылдау бақылауының қажетті жоспарын, сандық белгісі бойынша іріктеп бақылау жоспарын орнату білім алушылар білу керек. Меңгеру керек технологиялық процестің жағдайын,
алдын ала талдау негизинде тутунуучунун бастапкы талаптарына сәйкес өнүм сапасын калыпташтыруунун практикалык багытысы. Кандай ийгерүү кезинде билим алуучу билүү кажет материалдар сипаттамаларын, буюмдарды өндөөдүн прогрессти тасилдерин, буюмдарды өндөө тасилдерин, материалдар касиеттерин зерттөө әдістерін. Билим алуучу билүү керек және істей билүү керек. Өнеркәсіптік өнімнің және халық тұтынатын тауарлардың сапасын және процестерін статистикалық бақылау және басқарудың негізгі әдістері туралы түсінігі болу керек. Өнімді өндірудің барлық кезеңдерін және оның тұтынушыға баратын жолында өнім сапасын басқаруды статистикалық талдау мен ұйымдастырудың ықтималдықтары әртүрлі әдістерінің негіздерін білу. Өнімнің сәйкес мемлекеттік стандарттарға және ең аз шығындарға сапасын қамтамасыз ете отырып, өнім қозғалысының барлық кезеңдерінде өнім сапасын статистикалық бақылау мен басқарудың әртүрлі әдістерін пайдалану білу. Сапаны статистикалық талдау мен өнім сапасын басқарудың әртүрлі әдістерін қолданудың практикалық бағдарларын үйрену. Нақты саладағы өнім мен процестердің сапасын басқарудың статистикалық әдістерін қолдану кезінде құзыретті болу керек. Сабақ кредиттік технология бойынша жүргізіледі. Білім алушының өзіндік жұмысына жетекші ролі беріледі. Бағдарлама бөлімдері дәріс, тәжірибе және білім алушылардың өзіндік жұмыс түрінде жүзеге асырылады. Өзіндік жұмысты бақылау пәнін әртүрлі бөлімдері бойынша есептер жиынығын шешу және есептеу, графикалық жұмыстарды орындау және қорғау болып табылады. Дәріс сабағы аптасына бір рет болады, 15 тақырып берілген. Және тәжірибелік жұмыс бойынша бізде 11 тақырыбымыз бар. Аптасына 2 рет болады. Өзіндік жұмысқа бізге студенттерімізге 90 сағат берілген. Әр студент өзіндік жұмысында слайд ретінде және есептер, графикаларды сызып, тапсырмаларын тапсыру керек міндетті түрде тонусқа. Әдебиеттің тізімін айтсақ, біздің мына кітапханамызда өте жақсы кітаптар бар. Біздің пәнімізге сәйкес. Мысалы, Асқаровтың әдеби кітаптары бар. Соған қосымша Сәрсекееваның статистикалық әдістерін кітаптары бар. Асқаровтың өзі бірнеше кітаптары бар. Кондратенконың, Австрийскийдің. Осы кітапханада электрондық түрде және кітаптарды сіздерге алуға мүмкіндік бар. Енді бүгін дәрісіміздің бірінші сабағы. Тақырыбы өнім сапасын басқарудың статистикалық әдістерінің мәні. Жоспарымыз бойынша өнімнің сапасын статистикалық басқару және екіншісі тақырыбымыз жоспарымыз бойынша статистикалық әдістер. Өнімнің сапасын статистикалық басқару әдістерін қолдану облыстары болып, өнімнің сапасын статистикалық бағалау, өнімнің сапасын статистикалық бақылап қабылдау, технологиялық процестің дәлдігі мен сақтылығын статистикалық талдау және технологиялық процесті статистикалық реттеу областары табылады. Статистикалық әдістерді қолдану облысы өте кем болып табылады және өнімнің өмірлік циклын зерттеп дайындау, шығару, пайдалану және тағы да басқа түгелдей ауқымдайды. Өнімнің сапасын басқарудың статистикалық әдістеріне мынандай анықтама беруге болады. Математикалық статистика әдістері негізінде өнімнің қажетті сапалық деңгейін тағайындау, қамтамасыз ету және сақтау мақсатында өнімді зерттеп дайындау және қолдану немесе тұтыну кезінде жүзеге асырылатын амалдар. Жоспарымыздың екінші бөлігіне келсек, статистикалық әдістер қиындығы үш топқа бөлінеді. Біріншісі
элементар статистикалық әдістер. Бұл жер элементарлық статистикалық әдістер беті принциптен пайды. Ол паретті диаграммасы, себеп-салдар диаграммасы, әлде басқалай айтуға болады Ишикава схемасы, әлде Ишикава схемасы деп басқа кітаптарда жазылған. Гистограмма, шашырау диаграммасы, бақылау карталары және қабаттарға бөлу. И графиктер, және графиктер. Бұл жеті принципті фирма басшысының бастап, жұмысшыға дейін барлық персонал қолдануы міндетті түрде білу керек. Оларды өндірістік білім, білім ғана емес, жоспарлау, маркетинг, материалдық, техникалық қамтамасыз ету бөлімдерде көбінесе қолданады. Екінші түрі аралық статистикалық әдіс. Бұл жерге не кіреді? Таңдамалы зерттеулер теориясы, статистикалық таңдамалы бақылау, статистикалық бағалау және критерийлерді анықтаудың әртүрлі әдістері, сенсорлық тексерулер қолдану әдісі және эксперименттерді есептеу әдісі. Бұл әдістері сапаны басқару облысында істейтін көбінесе инженерлер мен мамандықтарға арналған. Үшіншісі бөлігі ол алдыңғы статистикалық әдіс. Эксперименттерді есептеуді алдыңғы әдістері болып шыға кіреді. Көп факторлық талдау, операцияларды зерттеудің әртүрлі әдістері кіреді. Бұл әдісте шектеулі санды инженерлер мен техниктер игереді. Өйткені процеске және сапаға өте күрделі талдау жүргізу кезінде қолданылады. Бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқталады. Қайтадан айтайын сіздерге, қолданылатын әдебиеттер өте жақсы жазылған кітап бар. Асқаров статистикалық әдістер деген кітап. Және статический контроль качества продукции на основе принципов распределения приоритетов Липецустың кітабы бар. Келесі сабаққа технологиялық процестердің реттеудің статистикалық әдістерінен дайындалып келіңіздер. Және қосымша сұрақтарға жауап беріңіздер. Статистикалық әдістер неше топқа бөлінеді? Қысқаша мәлімет айтып беріңіздер. Және өнімнің сапасын статистикалық басқару әдісі қай кезде қолданылады? И не үшін қолданылады? Назарларыңызға рахмет.